Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қайта құру саясаты. Дәріс авторы Екібаев Рүстем Жақсыбекұлы. Бүгінгі қарастыратын дәріс сұрақтары: қайта құру саясаты, жүру барысы және салдары. Екінші мәселе: 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы. Үшінші мәселе: КСРО-ның ыдырауы және тәуелсіз Қазақстан Республикасының құрылуы. Қайта құру саясатының басталуы ол 1985 жылы КСРО-ның басшылығына Михаил Сергеевич Горбачевтың тағайындалуымен басталған болатын. Ол өзінің әйгілі тарихта қайта құру саясатын партияның 27-ші съезінде жариялады. Қайта құру саясатының жариялану себептері: ол біріншіден КСРО-ның экономикалық артта қалуы, екіншіден әлеуметтік, саяси және рухани саладағы тоқырау, үшіншіден батыс елдерінен ғылыми техникалық прогресс бойынша артта қалу, төртінші мәселе қырғи-қабақ соғыс және сыртқы саясаттағы КСРО-ның дағдарысы. Қайта құру саясатының мақсаты: ол бірінші социализмді жетілдіру, саяси жүйені реформалау және әлеуметтік экономикалық дамуды жеделдету болып табылды. Қайта құру бағыты үш бағыттан жүрді. Ол бірінші экономиканы жеделдету, саяси өмірде реформа жасау және үшінші рухани өмірдегі жариялылық. Қайта құру саясатының негізгі кезеңдері үш кезеңде жүрген болатын. Ол бірінші кезең 1985-87 жылдар. Бұл жылдар әлеуметтік-экономикалық дамуды жеделдету бағыты алға алынған болатын. Маскүнемдік пен күрес және Украинадағы Чернобыль апаты болды. Екінші кезең 1988-89 жылдарда болып өткен оқиғалар. Ол жеке кәсіпкерлікті дамытудағы алғашқы бастамалар, саяси реформалардың жүргізілуі, қоғамның коммунистер мен демократтарға бөлінуі және ұлтаралық қақтығыстардың туындауы. Енді үшінші кезең бұл 1990-91 жылдар аралығы. Бұл кезеңде КСРО президент лауазымының бекітілуі, нарықтық экономикаға көшудің алғышарттары және саяси қарсы тұрудың күшеюі. Сонымен қатар 1991 жылғы тамыз оқиғасы және мемлекеттің және қоғамның күйреуі. Саяси партиялар мен қозғалыстардың құрылуы. 1990 жылы наурыз айында КСРО-ның конституциясындағы КОКП-ның жетекші рөлі жөніндегі 6-шы бап алынып тастаған болатын. Осыған байланысты бұл жағдай қоғамда саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдардың құрылуына мүмкіндік берген болатын. Осыған байланысты КСРО-да көп партиялық жүйенің қалыптасуының алғышарттары пайда болды. Осыған байланысты екі саяси бағыт қалыптасты. Ол бірінші коммунистік бағыт және либералдық бағыт. Қазақстанда құрылған қоғамдық саяси партиялар мен ұйымдар: ол халықаралық я антиядролық Невада семей қозғалысы, мемориал қозғалысы. Бұл қозғалыс саяси қуғын-сүргінге ұшырағандарды ақтау жұмыстарымен айналысқан ұйым болатын. Одан кейінгі қоғамдық саяси демократиялық қозғалыс — бұл Азат және Алаш желтоқсан ұлттық партиялары құрылған болатын. Қайта құру саясатының қарама-қайшылықтары. Қайта құру саясатын екі жақты қарастыруға болады. Ол оң өзгерістер және теріс ықпалы. Біріншіден оң өзгерістерге тоқталатын болсақ, қайта құру саясатының салдарынан тоталитарлық жүйенің күйреуі болды. Екінші — жаппай қарулардың тоқтауы. Сонымен қатар саяси еркіндік және жариялылық қоғамда орын алған болатын. Және де бақта цензураның алынып тасталуы оң өзгерістер болып табылады. Теріс ықпалына келетін болсақ, КСРО-да ұлтаралық қатынастардың шиеленісуі болды, экономикалық дағдарыс және тұрғындардың әл-ауқатының төмендеуі, сонымен қатар халық наразылығының ушығуы болып табылатын. Қайта құру жылдарындағы ұлтаралық қақтығыстардың орын алуы — бұл экономикалық дағдарыс және ұлт саясатында қарама-қайшылықтар. Осының салдарынан ұлтаралық қақтығыстар күшейген болатын. Жариялық пен демократияның даму жағдайында ұлтаралық шиеленістер тудырды. КСРО-да орын алған ұлтаралық шиеленістер: ол бірінші 1986 жылғы Алматы қаласында болып өткен желтоқсан қозғалысы, Қырғызстандағы этникаралық жанжал 1989 жылғы, сонымен қатар Карабах мәселесі, Әзербайжан мен Армения арасындағы шиеленіс 1988 жылы, 1989 жылы Өзбекстандағы түрік месхет пен өзбекұлт арасындағы қақтығыс және де Абхазиядағы қарулы қақтығыс — бұл 1989 жылы болатын. Қазақстан Компартиясының 5-ші пленумында Мәскеудің тікелей бұйрығымен Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев орнынан алынып, Геннадий Колбин тағайындалған болатын 1986 жылы. Осыған байланысты 1986 жылы 16 желтоқсанда партияның Қазақстан Компартиясының 5-ші пленумында болған болатын. Осы пленум 18 минутқа созылды.
Осы пленумның нәтижесінде Қазақстан Компартиясының бірінші хатшылығына Геннадий Колбин тағайындалған болатын. Пленумда Дінмұхамед Ахметов Қонаевтың қызметі атқарған жылдары еңбегі толықтай айтылмады, елеусіз қалды. Бұл жағдай қазақ жастарының наразылығын туғызған болатын. 1986 жылы 90 көтерілісі. 1986 жылы 90 көтерілісінің негізгі себебі бұл қайта құру саясаты мен жариялылық. Екінші, Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың Қазақстанның бірінші хатшылығынан босатылуы. Үшіншісі, ұлттық рухтың оянуы болып табылды. Сипаты ұлттық наразылық, стихиялық қозғалыс және тоталитарлық жүйеден қарсылық болып табылды. Тарихи маңызына тоқталатын болсақ, бұл көтерілістің тарихи маңызы социалистік жүйенің күйреуіне ықпал жасады. КСРО-ның ыдырауына себеп болды және Қазақстанның тәуелсіздік алуының алғышарты болып табылған болатын. Желтоқсанның куәгерлеріне тоқталамыз. Құрманғазы Рахметов. 16 жасымда Алматы эксперименті интернат мектепті алтын медальмен бітірдім. 1986 жылы Қазақ ұлттық университетіне түстім. Алаңға 17 желтоқсан күні бардым. Студенттер трибунаға Қонаевтың алаңға шығуын талап еткен болатын. Егер сол кезде ол шыққанда бәрі басқаша болар ма еді деп естелік айтады. Келесі желтоқсан куәгері Ермұхан Жүнісхан. 16 желтоқсан қарсаңында Колбин тағайындау жайлы әңгімелер болды. Біз мұның әділетсіздік деп аудиторияда талқыладық. Сонымен алаңға бардық. Жастар өз ойларын ашық айтып, бізге шет жақтан келген адам керек емес. Өзіміздің көшбасшымыз керек. Ұлты маңызды емес, бастысы Қазақстаннан болу керек деген пікірлер айтқан болатын. Тағы бір желтоқсан куәгері Аққұм Сапай. Аққұм Сапайдың куәгер ретінде айтқан дерегі 17 желтоқсаннан 18-ге қараған түні қорқынышты кино секілді болды. Бізге прожектор түсті, суық сумен шашты, артымыздан иттер қуды. Арматурамен бас салды. Мен соққа жыққан соң есімнен танып қалдым. Ары қарай не болғанын құрбымнан білдім. Бізді қоқыс тасушы кіргізіп, қоқысқа алып барып, сол жақты лақтырып кеткен. 1986 жылы 90 көтерілісі. 8-20-ға жуық адам ұсталды, оның көбі жас студенттер. 2401 адам уақытша қамауға алынды, 99 адам сотталды. 2 адам ату жазасына кесілді, ол Қайрат Рысқұлбеков пен Мырзақұл Әбдіғұлов. 246 студент оқудан шығарылды, жоғары оқу орнының 12 ректоры қызметінен босатылған болатын. Әлемдік қауымдастықта осы 1986 жылы Алматы қаласында болып өткен наразылыққа өзінің наразылығын білдірген болатын. Ол бірінші Біріккен Ұлттар Ұйымы. Екінші Ақш Сенаты, сонымен қатар адам құқығын қорғау жөнінде Хартер 77 тобы және Польша, Венгрия, Чехословакия мемлекеттері 90 қозғалысына наразылық білдіріп, өздерінің ұстанымдарын білдірген болатын. Қазақтың қаһарман қызы 90 құрбаны Ләззат Асанованы бәріміз білеміз. Сонымен қатар Қазақтың қаһарман қызы 90 құрбаны Сәбира Мұхамеджанова. 1986 жылы 90 оқиғасы. 1991 жылы 21 желтоқсанда сол кездегі ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев 1986 жылы 90 оқиғасы кезінде жауапқа тартылған азаматтарды ақтау жөнінде жарлық шығарған болатын. Осыған орай, осы жарлық негізінде 17 желтоқсан демократиялық жаңару күні деп жарияланды. 1996 жылы 9 желтоқсанда Қайрат Рысқұлбековке халық қаһарманы атағы берілген болатын. КСРО-ның ыдырау себептері. Ол біріншіден тоталитарлық жүйенің қалыптасуы, қуғын сүргін, ұжымдастыру, жеке басқа табынушылық. Екінші, бір идеологияның үстемдік құруы, цензура, шет елдермен байланыстардың үзілуі, ашық пікірталастың шығармашылық ой еркіндігінің болмауы. Үшінші, экономикалық дағдарыс, азық-түлік тауарларының тапшылығынан тұрғындардың наразылығының туындауы. Одан кейінгі мәселе, кеңес одағы халқының өмір сүруінің деңгейі басқа елдермен қарағанда мейлінше артта қалуы. Новогарёва келісімі. 1991 жылы 23 сәуірде Новогарёва резиденциясында КСРО-ның 9 республикасы басшыларының қатысуымен одақтық жобаны талқылау кездесу өткен болатын. Бұл кездесуде КСРО-ны жаңа үлгідегі қайта құру мәселелері қаралды. Бұл кездесуге Балтық, Грузия, Армения, Молдова республикаларының басшылары қатыспаған болатын. Новогарёва келісімі кім қарсы болды? КСРО жоғары басшылығы және Ішкі істер министрлігі мемлекеттік қауіпсіздік комитеті. 1991 жылы тамыз бүлігі. 1991 жылы Новогарёва келісімін тоқтату үшін жоғарғы партиялық басшылық билікті өз қолына алуға талпыныс жасаған болатын. Осыған байланысты жоғары басшылық Михаил Горбачевтің денсаулығына байланысты КСРО президенті бола алмайды деп шешкен болатын. 18 тамызда Горбачевке елде төтенше жағдай енгізуге ұсыныс жасайды, бірақ Горбачев қарсылық білдірген болатын бұған. КСРО президентінің лауазымы вице-президент Янаевқа жүктелді.
тамыз салдары, тамыз бүлігінің салдары. Тамыз бүлігінің салдары ол орталық билікті әлсіретті. Екінші, республикалар тәуелсіздік алуға ұмтылды. Үшінші, КСРО-ның ыдырауын тездетті. Ең соңғысы, бұл коммунизмнен бір жылы бас тартылды. Төтенше жағдай бойынша комиссия құрылған болатын. Бұл КСРО-ны қалыпына келтіру, демократияны тоқтату, көп партиялыққа жол бермеу және баспалақ құтқаруларына бақылау қою. Беловеж келісімі. Өзімізге белгілі тарихта Беловеж келісімі. Бұл 1991 жылы, 8 жыл 90-да Ресей, Белоруссия және Украина арасындағы келісім бойынша тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылған болатын. Бұл үлкен тарихи оқиға, өйткені осы кезеңнен бастап КСРО-ның ыдырауы процестері жүзеге асқан болатын. КСРО-ның ыдырау нәтижесінде республикалар тәуелсіздік алды. Әлемде геосаяси жағдай өзгерді. Коммунистік жүйе күйреді. Және де тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылған болатын. 1991 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан өзінің тәуелсіздігін жариялайды. Құрметті студенттер, осымен біздің дәрісіміз аяқталды.